Үйліні оңай, үй болу құйын. Бұрын ажырасу деген жаға ұсатарлық сөз болып естілетін, ал қазір тіпті қалыпты құбылысқа айналғандай. Ел үшін былай қойғанда Петропавл қаласының өзінде жыл басынан бері ажырасуға 570-тен астам өтініш берілген. Оның ішінде 500-ге жуық отбасының кәмелетке толмаған балалары бар. Ағымдағы жылдың 6 ай ішінде 574 талап арыз түсе, оның ішінде 480-і жаңағы міндетті түрде некелері сот шешімімен бұзылды. Ал енді осы некені бұзу туралы талап арызды сотпен қараған уақытта міндетті түрде баланың құқықтарының бұзылмауы сотпен ескеріледі. Ол міндетті түрде тараптардан жаңағы алимент өндіріледі. Алименттің құны ол енді неге байланысты, баланың санына байланысты. Егер бір балаға 1/4 бөлігі жаңағы өзінің жалақысының көлемінен, екі балаға жаңағы екіне одан да көп 1/3 бөлігі, содан кейін 3-тен одан әрі көп балаға 2/1 бөлігі жаңағы жалақының мөлшерінен жаңағы алимент өндіріледі. Петропавл қаласының нөмір 2-ші сотына келіп түскен некені бұзу туралы талап арыздары былтырғы жылмен салыстырғанда аз деп айтуға болады, өйткені былтырғы жылы 700 егерде талап арыз келіп түсі, биылғы жыл 574 істің жаңағы ауқымында келіп түсті. Қалалық номер 2-ші сотының судьясы Арай Абілмәжинованың айтуынша, сотқа көбіне отау құрғандарына 1-2 жыл болған жастар жүгінеді екен. Оларға алдымен татуласуға 2 ай немесе одан да көп уақыт беріледі. Егер еш нәтиже шықпаса, ат құйрығын кеседі. Шаңырақтың шайқалуына себеп те әртүрлі. Дәм тұзын жараспауы, әлеуметтік жағдайдың төмендігі, зорлық-зомбылық, сезімнің суы, не болмаса туысқандардың араға түсуі. Қала тұрғындары мен қонақтарының осы мәселеге қатысты ой-пікірін сұрап көрді. Я считаю причиной разводов в нынешнее время молодежи главным. Мен ажырасудың негізгі себебі жауапкершіліктің жоқтығы деп білемін. Қазір заман дамыған, ғаламторда отырады. Егер жұбымды жоғалсам, еш нәрсе етпейді. Басқа адамымды оңай тауып аламын деп ойлайды. Түсінбеушілік көп болады. Сосын көбінесе ата-аналары енді семьяға араласып, пәтер мәселесі, айлық аз болып тұрған шығар енді. Сол мәселеге ғана ажырасат шығар деп ойлаймын. Яғни жоқшылық есіктен сығаласа, махаббат терезеден қашып кететін көрінеді. Ол ғана емес, сезімнің жарамдылық мерзімі жоқ. 22 жылдық еңбек өтілі бар білікті психолог Дмитрий Агапов қызметінде көптеген хикаяларға куә болыпты. Бывает ситуация, когда люди еще до вступления в брак обращаются. Мен күніне 6-7 адаммен консультация жүргізем. Ұлын ұяға, қызын қияға қондырғандар да өзара келіспей жатады. Себебі олар үйде екеуі ғана қалады, бір-бірінен жалға бастайды. Кеш болса да өз адамы емес екенін түсінеді. Жалпы айтар болсам, ажырасудың негізгі себебі екі жақты мәдениеттің қақтығысуы. Мәселен, күйеуі дәстүрді қатаң ұстанатын, ал әйелі өте еркін, заманауи көзқарасты болуы себеп болады. Яғни бірінің дегеніне бірі көнбейді. Ерлі зайыптының қарым-қатынасына бала кезінде қандай тәрбие алды, ата-анасының арасындағы мәдениетте ықпал етеді. Көп жағдайда адамдар әке-шешесінен көрген қарым-қатынасты өзіне үлгі етуі мүмкін. Қанша дегенмен психолог маман барлығын таразыға салып, жетірет өлшеп бір рет кесу керек дейді. В основном у нас идет работа индивидуально. Біз көбіне адамдармен жеке отырып сөйлесеміз. Бірге келетін ерлі зайыптылар аз. Мәселен, 2 аптада 1-2 ғана отбасы келеді. Мен оларға ешқандай ақыл кеңес айтпай. Қалай жүректі тыңдап, өзіңді бұл өмірден табуға болатындығына жол сілтейін. Отбасы құру ең жауаптыс. Психологқа мәселе ошығып, өмірден баз кешкенде ғана келмеу керек. Біршама адам отау құрмай тұрып, біздің консультациямызға жүгінеді. Істің басын о бастан ашып алады. Ол өтеді. Енді облыс бойынша соңғы 1 айлық статистикаға зер салсақ, жалпы шілденің 1-нен тамыздың 1-не дейін 320-дан астам неке қиылған екен, ал 50-ден астам отбасы екі жақты келісім бойынша ажырасқан. Асынурия Абдулла, Александр Янсон, МТРК.